Атом электр станциясы еліміздің бизнес саласына да оң әсер етеді. Бұл әсіресе ірі кәсіпкерліктің дамуына септігін тигізеді. Арнамызға пікір білдірген мәжіліс депутаттары осылай дейді. Олардың айтуынша, АЭС салынса, елде баламалы қуат көзі пайда болады. Әрі атом электр станциясы тарифтердің төмендеуіне септеседі деп есептейді олар. Отандық бизнес, отандық өндірушілерімізді қолдап келе жатырмыз. Және де мына қазіргі кезде осы тіпті кезекте тұрған, тіпті өзіміздің ғана емес шетелдік инвесторлар жариялаған жобалар бойынша олар кезекте тұр. Иә, олардың іске асыруына 8 гигаватт электр энергия жетіспей жатыр. Яғни оларды іске асыру үшін, қосу үшін бізде осыншама электр энергия керек. Бұл тек қана бизнеске деп отыр, өндіріске ғана. Атомдық энергия елімізге қажеті болады деп шештік, бұл ұсынысты қолдадық. Менің ойымша АЭС салған кезде бір оператор емес, бірнеше оператор салу керек. Және ең негізгісі халқымызға осы қаржының қайдан келгенін, соның барлығын ашық түсіндіріп отыруымыз керек. АЭС салатын болсақ, онда бізде біздің елімізде осы электр энергиясының көздерінің баламасы пайда болады. Яғни балама пайда болған кезде әрине баға төмен түседі.